Хабарымызды жалғастырамыз. Әдеп жөніндегі тәртіптік кеңес Ақсу қаласының әкімі Нұржан Әшімбетовке қатысты істі қарады. Бұған шахар басшысы кейбір құрылымдардың қызметіне қатысты мәлімдеме жасағаны, сондай-ақ қалалық департамент қызметкерлеріне дөрекі ескертулер айтқаны себеп болып отыр. Тілшіміз жиналыстың барысын бақылап, кеңес мүшелерінің шешімін тыңдап көрді. Құрамына өңірлік ведомстволардың қоғамдық ұйымдардың басшылары мен бұқаралық ақпарат құралдары кіретін әдеп жөніндегі кеңестің негізгі міндеті мемлекеттік құрылымдардың жұмысында заңдылықты, объективтілікті және әділдікті қамтамасыз ету. Бұл жолы кеңес мүшелерінің алдында Ақсу қаласының әкімі Нұржан Әшімбетовке қатысты тәртіптік іс қозғалды. Қарауға қала басшысының қарамағындағы қызметкерлердің ұжымдық өтініштері негіз болды. Бұл өтініштерде Нұржан Әшімбетов әдеп кодексінің талаптарына қарамастан өзінің қарамағындағы қызметкерлерге дөрек сөйлейді. Оның үстіне мұны көпшілік алдында негізсіз сыбайлас жемқорлар, ұрылар және басқа да әдепсіз сөздер айтады. Атқаратын лауазымдарын өз қалауы бойынша босатуға мәжбүрлейді. Қандай да бір негізсіз түсініктеме жазуға мәжбүр етеді. Бас тартқан жағдайда жұмыстан босату және тексеру қаупі бар делінген. Кеңеске қатысқан Ақсу қаласының әкімі Нұржан Әшімбетов өз кезегінде ұжымдық шағым авторларының қызметте елеулі бұзушылықтары бар екенін және кейбір тергеулер бойынша айыпталушылар болып табылатынын атап өтті. Қала басшысы бұрын жүргізілген тексерудің дұрыстығын қайта бағалау мақсатында сотқа арыз берді. Прошу все-таки членов комиссии больше опираться на судебные решения. Комиссия мүшелерінен сот шешімдеріне көбірек сүйенуді сұраймын. Кез келген жағдайда осы қорытындыны, сондай-ақ осы азаматтардың өтініштерін қарастырамыз. Өйткені бұл өтініштердің көпшілігі жала деп нақты айта аламын. Мен сотта бұл жала жабу екенін дәлелдеуге дайынмын. Я готов в суде доказать, что это клеветнические обращения. Тәртіптік кеңес барлық фактілер мен дәлелдерді ескере отырып келесі шешімді шығарды. Семь членов совета проголосовали за увольнение. Әдеп жөніндегі кеңес мүшелері Ақсу қаласының әкімі Нұржан Әшімбетовтің тәртіптік ісіне қатысты келесідей дауыс берді. Жеті адам жұмыс орнын босатуға, үш адам ескерту жасауға және бір адам сөгіс беруге дауыс берді. Отырыс қорытындысы бойынша облыс әкіміне Нұржан Әшімбетовті жұмыстан босату туралы ұсыныс жасады. Қорытынды шешімді Павлодар облысының әкімі Әбілқайыр Сқақов шығаруы тиіс. Естеріңізге сала кетейік, Нұржан Әшімбетов Ақсу әкімі қызметіне 2021 жылдың қаңтарында кірісті. Әкім болып тағайындалғанына небәрі 3 айдан енді асқан. Аяулым Рахмұжанова, Александр Логвин, Ертіс ақпарат.